Армысыз архумет көрермен басы ақпарат қандада жаңалықтар студиядан Динара Қына. Мемлекет башысы Түркия президентіне көңіл айту жедел хатын жолдады. Қасым Жомарт Тоқаев Режеп Тайып Ердоғанға жолдаған жедел хатында Стамбулдағы жан түршігерлік лаңкестік әрекеттің салдарынан жазықсыз адамдардың қаза болғаны туралы хабарды терең күйзеліспен қабылдағанын жеткізді. Осында қиын сәтте бауырлас түрік азаматтарының қайғысына шын ниетімізбен ортақтаса отырып, сізге және жақындарынан айырылған отбасыларға Қазақстан халқының және жеке өзімнің атынан көңіл айтамын деп жазылған жедел хатта. Стамбулда жарылғыш затты тасап кеткен күдікті адам ұсталды. Бұл туралы Түркияның ішкі істер министрі Сүлейман Сойлу мәлімдеді. Оның айтуынша оқыс оқиға кезінде жапа шеккен 81 адамның 50-і ауруханадан емделіп шыққан. Естеріңізге сала кетейік, кеше Стамбулда жергілікті уақытпен сағат 16:20 шамасында жарылыс болып, 6 кісі қаза тапқан еді. Зардап шеккендер арасында Қазақстан азаматтары жоқ. Жағдайға қатысты мәлімдеме жасаған президент Режеп Тайып Ердоған террорлық әрекет үшін жауаптың еселеп берілетінін атап өтті. Полиция жарылысы осы елде лаңкестік деп танылған Күрдістан жұмысшы партиясы жүзеге асыру мүмкін деп күдіктеніп отыр. 6 жылдыр. Жарылыс болған сәттен бастап, Стамбулдың полиция департаменті бұйрық берілген орын мен оны қабылдаған жер және әрекетті жасаған адамдарға қатысты тергеуді тез қолға алып, біраз мәліметке қол жеткізді. Біз терактіні жасауға тапсырма Кобаниден берілтіп болжап отырмыз. Ал оны жүзеге асырушы Африннен келген. Қазір полиция жарылғышты қойып кеткен адамды ұстады. Бұған дейін тағы 21-ге жуық кісі қамауға алынған болатын. Ал оңтүстік Кореяда Хэллоуин мерекесіндегі қыспақта мерт болғандардың саны 158-ге жетті. Оның 102-сі әйел, 56-сы ер адам. Қаза болғандардың 26-сы шетел азаматы. Сонымен қатар Итхэвон қаласында болған қайғылы оқиғадан 196 адам зардап шекті. Оның 10-ы әлі ауруханада ем қабылдауда. Жергілікті билік оқиғаға қатысты тергеу ісін жалғастырып жатыр. АҚШ пен Қытай басшылары Индонезиядағы үлкен жиырмалық саммитінде келіссөз жүргізеді. Бұл туралы президент Джо Байден Камбоджадан Индонезияға аттанар алдында мәлімдеді. Кездесуде ақ үй басшысы екі ел арасындағы мәселелерді талқылауға ниетті. Байден Тайвань мен Солтүстік Кореяға қатысты мәселені де көтеретінін ашық білдірді. Вашингтонның пайымынша АҚШ пен Қытай үлкен бәсекелес елдер болғанымен бұл текетірес немесе қақтығысқа ұласпауы тиіс дейді. Франция мен Италия шекарасында бақылау күшейтіліп, көлік кептелісі пайда болды. Мұндай тексеріс екі ел арасында мигранттарға қатысты жанжалдан кейін қолға алынған. Нақтырақ айтсақ, ресми Рим бірнеше күн бұрын жерорта теңізінде босқындарды құтқарған Ocean Viking кемесін ел аумағына кіргізуден бас тартып, олы көрші елге аялдауға мәжбүр болған еді. Париж Италия билігінің бұл әрекетін сынға алып, екі ел шекарасына тексеру шараларын күшейтті. Ал Ұлыбританияға заңсыз келген мигранттар саны рекордтық деңгейге жетті. Жергілікті қорғаныс министрлігінің деректеріне сүйенсек, жыл басынан бері елге Ла-Манш бұғазы арқылы 40 мыңнан астам адам келді. Осы сенбінің өзінде Біріккен Корольдікке 22 қайықпен 1 мыңдай босқын жеткен. Олардың басым бөлігі Албания, Иран және Ауғанстан елдерінің азаматтары екен. Мигранттар мәселесі билік өкілдерін қатты алаңдатады. Себебі қалыптасқан жағдайға байланысты Ұлыбритания мен Франция арасындағы қарым-қатынас нашарлай бастаған. Былтыр Біріккен Корольдікке 29 мың мигрант заңсыз келген еді. Ел жаңалықтарымен жалғастырайық. Атырау облысы әкімінің бұрынғы орынбасары Бақытгүл Хаменова мен мәдениет басқармасының экс-басшысы Ақылбек Рысқалиевке және мердігер мекеме өкілі Адамовқа қатысты кезекті сот отырысы өтті. Бүгін айыпталушылар соңғы сөзін айтты. Ертең сот үкімі шығады. Естеріңізге сала кетейік, өткен жылдың 10 желтоқсанында айыпталушылар Атырауда Абай Құнанбайұлының ескерткішін орнату бойынша мемлекеттік сатып алу келісімшартын жасауға Балқыту жауапкершілігі шектеулі серіктестігі директоры Өміртай Адамовтан 4 миллион 500 мың теңге көлеміндегі пара алған деген күдік келінген еді. Алайда олар өз кінәсін мойындаған жоқ. Сондай-ақ адвокаттар да тергеу ісінің кейбір жайттерді ескермегенін айтады. Мен Рысқалиевтің адвокаты ретінде және Вранчев Хаменованың адвокаты тергеу органдарының сотқа ұсынған деректері заңсыз жолмен табылған деп мәлімдеймін. Сондай ақ біздің қорғауымыздағы айыптаушылардың әрекеттерінде қылмыстың құрамы жоқ. Барының өзі дәйексіз. Осыған орай соттан олардың ақталуын сұраймыз. Әрине үкім шығаратын сот ол өзі біледі. Үкім тек ертең шығады.
Ақмола облысында кәсіпкерлерден ақша бопсалап келген ұйымдасқан қылмыстық топ ұсталды. Бұл туралы полиция департаментінің баспасөз қызметі хабарлады. Мәліметке сүйенсек, 26 мен 32 жас аралығындағы 6 адам ұсталған. Олар Қоқан лоқы көрсетіп, күш қолдану арқылы жергілікті кәсіпкерлердің бірінен 2,5 миллион теңге жеке қаражатын емделіп, оның автокөлігін де тартып алған. Сондай-ақ күдіктілердің облыс аумағында бірқатар ұқсас қылмыстар жасауға қатысы бар екені де белгілі болды. Тінту барысында олардан жәбірленушілерді қорқыту үшін қолданылған есірткі, суыл және атыс қару тәркіленген. Қазір аталған дерек бойынша сотқа дейінгі тергеу жүргізіп жатыр. Ал күдіктілердің үшеуі қамауға алынды. Алматыда жасырын казино анықталды. Құмар ойындары ұйымдастырылатын орын Сәтбаев көшесіндегі көп қабатты үйдің жертөлесінде орналасқан. Тұрақты келушілер есіктен құпия сөз арқылы кіріп отырған. Түнде елдің ішкі істер министрлігі арнайы операция жүргізіп, заңсыз бизнес жасағандар тұтқындады. Сол сәтте казинода 20 қонақ болған. Тінту барысында 20-дан астам ойын автоматы мен ірі сомадағы мол қаражат анықталды және тұрақты келушілердің тізімі және кіріс-шығыс есебі табылды. Алдын алған мәлімет бойынша жасырын казино тәулігіне 5 миллион теңге пайда тауып отырған екен. Қазір құмар ойындарын заңсыз ұйымдастыру бабы бойынша сотқа дейінгі тергеу басталды. Заңсыз балық аулағандардың жазасы күшейтіледі. Бүгін экология, геология және табиғи ресурстар министрі Серікқали Брекешев мәжілісте жаңа заңның жобасын таныстырды. Бұған дейін браконьерлер 20 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл төлейтін, енді бұл сома 2,5 есеге ұлғаяды. Ал тәртіпті екінші рет бұзғандар 15 тәулікке әкімшілік қамауға алынады. Биылдың өзінде салада құны 61 миллион теңгеден асатын 4,5 мың құқық бұзушылық анықталған. Браконьерлермен күрес жүргізіп жүрген инспекторларға да жағдай жасау керек, деді ведомство басшысы. Министрдің айтуынша, жаңа заң жобасының арқасында шамамен 7 жылда отандық балық өндірісін 270 мың тоннаға дейін жеткізу көзделіп отыр. Өйткені қазақстандықтар жылына 4 келіден аз балық жейді, ал дамыған елдерде бұл көрсеткіш 16 келіден асады екен. Осы орайда Серікқали Брекешев мемлекеттік мекемелерді аз мәсіріне балық өнімдерін қосуды міндеттеуді ұсынды. Өткен тәулікте 29 адамнан коронавирус анықталды. Денсаулық сақтау министрлігінің мәліметінше қазір 828 адам ем алып жатыр. Оның ішінде 79 ауруханаға жатқызылған, 749 науқас амбулаториялық деңгейде дәрігерлерге қаралып жүр. Екі азаматтың халі мүшкіл, өкпені жасанды желдету аппаратына қосылғандар да бар екен. Күннің күрт бұзылуына орай күре жолдардағы бақылау күшейтілді. Мамандардың айтуынша, қар тәулік бойы тазартылып, құм-тұз қоспалары уақытылы себіліп жатыр. Бұл шаруаға 300-ден астам арнайы техника мен 400 жұмысшы жұмылдырылды. Қазір республикалық маңызы бар жолдар ашық, бірақ Қазгидромет жолаушылар мен жүргізушілерді сақ болуға шақырады. Себебі бүгін елдің басым бөлігінде жаңбыр, боран мен көктайғақ болады деген болжам бар. 17 өңірде дауылды ескерту жарияланды. Штаттан тыс жағдай туындаса, 1403 нөмірі арқылы Қазавтожол ұлттық компаниясына хабарлау керек. Қол орталық тәулік бойы жұмыс істейді. Ал еліміздің шығысында омбы қарға батып қалу деректері жиіледі. Осыған орай төтенше жағдайлар қызметі құтқару операцияларын бастап кетті. Алғашқы шара Глубокое және Ұлан аудандарында жүргізілді. Ең алдымен қалың қардан жүре алмай, ауыл арасындағы жолда тұрып қалған саяжайшыларға көмек көрсетілді. Құтқарушылар оларды бірден жылы көлікке отырғызып, қауіпсіз жерге жеткізген. Ал Ұлан ауданында УАЗ маркалы көлігіне отырып, діттеген жеріне жетпеген жолаушына төтенше жағдайлар қызметінің мамандары бірнеше сағат дегенде әрең тапты. Өйткені оның көлігін төбесіне дейін омбы қар басып қалған екен. Абырой болғанда дер кезінде жеткен құтқарушылар көлікті қардан аршып, жүргізушіні ашық жолға шығарып салды. Айта кетсек, қазір өңірдегі трасса бойында 10 жылыту бекеті бар. Осы демалыс күндеріне қарсы Шығыс Қазақстан облысының құтқарушылары тұрғындарға осы өңірде болатын дауылдық ескерту туралы хабарлаған болатын. Жаңағы қалың қардың жауы, желдің соғуы, көктайғақ болуы туралы ауа райы болжамын алдын ала ескерткен. Осы жағдайға қарамастан кейбір осы ескертулерді немқұрайда қарайтын азаматтар жолға шығып, соның салдарынан жолда қалып қойған оқиғалар болды.
Қытайдың солтүстігінде қар басып, боран борап, темір жол, көлік және әуе қатынасы бұзылды. Әсіресе Хэйлунцзян провинциясында пойыздар тоқтап, жолаушылар діттеген жеріне жете алмай әлек. Синоптиктердің мәліметтері бойынша кей өңірлерде жел күшейіп, ауа райы күрт суытып, бірден -15 градусқа дейін төмендеген. Сыппин қаласында осы демалыста бір тәулікте 56 миллиметр қар түскен. Қазір темір жолдарды, көшелерді тазалауға ондаған бригада жұмылдырылып, 100-ге жуық техника тартылған. Мұндай аяз осы аптаның ортасына дейін жалғасады деп күтілуде. Әзірге айтарымыз осы, жаңалықтарымызды 24.нүкте кз сайтынан да көре аласыздар. Әрі қарай эфирімізді Дархан Абдуахит пен күн тәртіп жалғастырады. Арнамыз осы.